Dosyalarından жүрегі тосын балқып, шәһарыма аңсаған кезім қайтып, Түркістанда базар болып қалдым енді. Расында да ұлы ғұлама көз тірісінде жырлап өткен асыл ұлты бабаның денесі киелі Түркістан топырағында мәңгіге даңқ тапты. Бір қасиетті көкке шығаратын болса, ол Қожа Ахмет Яссауидің басына алып ғимарат орнатып, атағын әлемге танытқан Ақтар Темірдің даңқы. Бүкіл Орта Азиядағы билігін жүргізген атақты Әмір Темірдің зор көлемді құрылысының қозғалуы қазақ жерінде монументті сән-салтанат үлгісінің туындауына себепкер болған. Өз дәуірінде биік күмбезді түрлі түсті жыланкөз мозаикамен әдемі айшықталған зәулім ғимараттар билеушінің атағын аспандатып, сол мемлекеттің ұлылығын паш еткен. Жалғыз құрба үлкен сенім тағыпты, теңсең таппақ шыдасына салыпты. Мезгіл жетіп сайрам жағар көрінде сол құрманы бала сұрап алыпты. Сонда сақал деді кейде алаштан, дән алсаң да алғыс айту жарасқан. Деді бала балым болсын құрбаның жөн болар ма, ұлтасына таласқан. Жотып қойдым құрбан ойда сөгілде, соқыр суда түспесім тән көгілге. Пайғамбармен жалғастырған әулие маған ұстаз аталардың өмірде. Дана туған өжет бала сөз екен, рәсім солай рухты қалай тежетем. Қолды құрып құрбан алған жас бала Қожа Ахмет Яссауидің өзі екен. Шәнімен салтанаты жарасқан Орасан күмбезді ғимараттың ені 46,5 метр болса, ұзындығы 65, биіктігі 37,5 метрге дейін көтерілген. Айқын әрі үйлесімді жоспармен салынған тұлған кесененің 35 бөлмесі бар. Солтүстік шығыс қанатында Құдыққана, солтүстік батыс қанатында Үлкен Ақсарай, оңтүстік батыс және солтүстік шығысында Кіші Ақсарай, кітапхана орналасқан. Ғалымдардың нақты тұжырымы ғимарат тек ұлы бабалар зираты болмай, діни мешіт, шәкірттер дәріс алатын медресе болғанын айтады. Тарихи кесенені айшықтап бедерлеген шераздық Қожа Хасан мен Шериф Әбділ-Уахап 800 жылдық жазылған қолтаңба тарихи мұраның біздің заманымызға дейінгі 1397 жылдар шамасында дүние келгенін көрсетеді. Сәулет ғимараты 14-ші ғасырда Әмір Темірдің бұйрығыменен 12-ші ғасырда өмір сүрген көне түркі ақыны Қожа Ахмет Яссауидің 2 бөлмелі бейітінің үстінен тұрғызылған болатын. Біз бұл ғимараттың салыну тарихын айтпастың алдын сіздерге Қожа Ахмет Яссауи туралы қысқаша түсінік беріп кетейін. Біздің еліміздегі жазылып жүрген дерек бойынша ол кісінің 11-ші ғасырдың аяғы 12-ші ғасырдың басында Сайрам қаласында дүниеге келген екен. Алғашқы ол кісінің рухани ұстазы Отырар қаласындағы Ақтамбап болған. Ақтамбап қайтыс болғаннан кейінгі жерде Бұхара қаласына барып, Қожа Жүсіп Хамадани деген кісінің Соқылық мектебінен өтіп, дәрістік жайында сабақ алған. Бірақ Ахмет Яссауи Бұхара қаласында көп аялдамай
байқамаған осы Түркістан қаласына келіп өзінің көңілі соққан ислам діні, оның ішіндегі соқлық ағымды уағыздау ісіменен ұзақ жылдар айналысты. Сөйтіп 63 жасқа толған кезде Мұхаммед пайғамбар жасынан ары қарай өмір сүрмеймін деп бір кісілік орын қардырып жер асты мекенге түседі. Ол жерді Қылует деп атаған. Қылует деген бұл араб тілінен келген сөз. Егер де оны қарашылайтын болса, жекелену, оқшаулану, немесе жердің астында бір өзім тұру деген мағынаны береді екен. Сол жер астында отырып өзінің ұлы шығармасы Диваны Хикмат деген кітапты жазып қалдырады. Бұл шығарма бүкіл түркі халықтары үшін кең тарап кеткен ұлағатты шығарманың бірі еді. Сол жер астында қайтыс болғаннан кейінгі жерде барып, ол кісіні осында алып келіп жерлеген. Және басына 2 бөлмеден тұратын кішкентай ғана мазар орнатылады. Қабірхана және мешіттен тұратын. Енді ол кісі қайтыс болғаннан кейін 2 ғасырдан кейін барып, 14-ші ғасырда Әмір Темір мынау өздеріңіз тамашалап тұрған аса күмбезді құрылысты тұрғызады. Мешіт болсын, әрі медресе болсын деген мақсатпен тұрғызылады. 10 жыл көлемінде салынады. 10 жыл көлемінде салынса дағыны бұл құрылыс толық бітпей қалады. Өйткені 1405 жылы Әмір Темір қайтыс болғаннан кейін жерде бұл құрылыс тоқтап қалады. Енді осы ғимараттың ішіндегі ең үлкен бөлме осы қазандық бөлмесі жайлы айтатын болсақ, бұл бөлмені мына алдарыңызда қазанға байланысты қазандық деп аталынады. Бұл қазан 14-ші ғасырда осы ғимарат салынып жатқан кезде Әмір Темірдің бұйрығыменен Ахмет Яссауи бабамызға арнайы құйылған. Қазан бұл жерден 25 километр жерде келетін Қарнақ деген елді мекенде құйылады. Ауырлығы қазанның 2 тонна, ішіне 3000 литр су кетеді. Бұрынғы кезде бұл қазанға қант қосылған кәдімгі су болған. Оны келіп кетуші адамдарға бұл судан қасиетті су ретінде үлестіріп беретін болған. Қазан 7 түрлі металл қоспасынан құйылып дайындалған. Сыртындағы өсімдік өрнек арабша сөздер жазылады. Қазанды құюшы шебер иранды Абдул-Азиз ибн Шарафуддин 1399 жылы құйған. 1935 жылы қазан Ленинградқа алып кетіледі. Онда Иран шеберлерінің үлкен творчестволық көрмесі болған болатын. Соған байланысты алып кетіліп, 1989 жылы өзінің құтты мекеніне қайта қондырды. Енді бұл бөлме осы ғимараттың дағы ең үлкен бөлме екендігін және айтып кетейін. Бөлменің биіктігі іштен 39 метр келеді, сырттан 41 метр келеді. Күмбездің диаметрі 18 метр 20 сантиметр. Бұл Орта Азия мен Қазақстандағы ең ауқымды күмбез осы Яссауи кесенесі болып табылады. Және осы қазандық бөлмесінің айнала 35-тен аса бөлме орналасқан. Оның бірінде көне түркі ақыны Қожа Ахмет Яссауидің қабірі жерленген. Және де хандар сарайы болған үлкен ақсарай, кіші ақсарай, құдықхана, асхана, кітапхана, мешіт бөлмелері осы кесененің ішіне кіреді. Адам жанын кіршіксіз аптап әлемді жетелеген әсем ғимарат ішінде қағып өнерінің лағыл маржаны әдемі алты шырағдан бар. Өз дәуірінің нәзік өнері салынған әсем бұйымдар мен сәнді ағаштан жасалған етік тұтқалары, алтын, күміс, қола тәрізді алтын заттардан жасалған екен. Әшекейлі дүниелерді 799 жылғы 20 Рамазанда дүниеге әкелген Исфахандық Таджид Динұлы Издеби өз уақытының керемет шебері болған. 10 саусағынан өнер табған тамаша таланттың ойынан туындаған ұлттық нақыштағы нәзік өрнектердің сыры осы күнге дейін жұмбақ дейді. Содан кейін маған келіп тізесің деген сөзін Яссауидің естіп жаттағандай Құранның бір сүресін аталы сөз ел сақтаған құрыпты. Содан барып Әмір Темір ұғыпты. Пайғамбардың аманатын арқалап арыстанбап әулиелік құрыпты. Аңғарсаңыз аңыз болған құрбаны аманатта нұр шапаған бар мәні. Қожа Ахмет Яссауиге жар болып пайғамбардың сол ғой назар құрбаны. Бәрі айқын бақи сүннет елестің, маңызы көп ғибрат болар кеңестің. Ал әмір талабыңды қолдамай алдырмайды тар кезеңін белестің. Сан ғасырлық тарихи тағылымы бұл мұраларды сөйлете берсек, сол бойғы тұнып тұрған асыл шежіре, Ахмет бабаның мазары басындағы Самарқаннан әкелінген 8 қырлы қара тас, Машайық сұлтанның көз тірісінде тапқан бойтұмарының үлгісі екен.
қасиетті топырақта жерін жаудан, елін таудан қорғаған ұлтымыздың ұлылары мен маңдайына біткен марқасқаларының атын сүйіп жатыр. Қазақ халқының бүтіндігі мен тәуелсіздігін армандап өткен Тәуке хан, Түркістан жолында жан құрбан еткен жолбарыс хан, айбарлы Абылай хан, қайратты Есім хан, ерлік пен өрлікті үлгі еткен Қанжығалы Қабанбай, Шақшақты Жәнібек, Жауғаш батыр, ел дауы мен жер дауын әлемет тарасына салған қаз дауысты қазбекке де осы жерде бақилық қоныс тепкен. Қиын туған алты алаш баласына шұбыртып жалаудың сар даласында күндерде сонау қар тапсырған ел тағдырын Абылай дариданасына сол күнде ел қорғаған Абылайдың қылсаңдап қанша тауып сынғасына.
Dünyada toprakta көктейді, бейбіт атмосферлері бұл жақта еркісінен кетіп алып өтсейді. Аяқтарды заулатқанда қарлар, күндізменен мешітте жүрс ағылар, жұма намаз уақыты болғанда базарды кең қақпалар жабылар. Ол Түркістан бақыт жағын жағылар, армаса азаматтар арылар. Патша Ағзам астаналық мәртебе берді бүгін жүрегіне жазылар. Türkiye'den geldim. Ben Türkiye'nin Premier Ministerinin kengeççisi sovetniki bulup işleyim. Bu Kazakistan şimdi geldi Turalı 10 yıldan beri. Tam da Türkiye'nin Kazakistan'da dostluk kıvamı var. O kıvamlı prezidentimin. Daha bir üçüncü cümüşüm var. Ahmet Yesevi Fondu. Şu fondu da prezidentimin. Biz bu üniversiteye köp gelemiz. Bu mözeleyi, Ahmet Yesevi'nin mözeleğini 10 yıldan beri köp gelip geliriz. Beni var tutmuşlar bir çakı, bu cumuş bir çakı. En mağanası olan cumuş bu cumuş menge. Şunun için biz kovanıştımız o 1500. yılında Türkistan bizni, barımızını astanamsı, Türkiye'lilerini barını astanamsı. Yesevi barımızın ruhani atası. Bu Türkistan'da köp milletlerini kültürası medeniyeti olan bu halklara miras kalgan ata babalardan. Bizde de ata mekanımız burası. Bu cer. Şunun için kullanıştığımız. Ben 6 ay oldu gelmegeni. 6 aydan gelgenimde Türkistan'da köp canlılık gördüm, özgeriş gördüm. Şunun için Nursultan ağamızga öte rızamın. Az zamanda köp cumuş yaşatkan Türkistan'da. Köp yaşattın. Kazakistanlı kınçlığı mengib olsun. Bütün Kazak halkını, bavurlarımı Türkistan toyu kutlu olsun. Осы қасиетті той қалай тойлап жатырсыз? Жалпы өзіңіздің көңіліңізден шықты ма? Қандай өтейдіңіз? Endi biz öte kuvvançlı olup жүрemiz. Kaycanlı karasam, bunda körgenim beni kullanganım. Halk öte karaydı kullanadı, bunu kımbatını biledi. Halkta anı gördüm ben. Türkistanlı toyuna kelimeye kalmayan cancaktan. Barısı katışıp şuraydı. Biz de Türkiye'den şundan geldik. Endi ben atamın özeleğine bunda icapsız olğandan da kıvandım. Tabi da ben kaytarıp aytayım, bu ciğerli bizge öte köp kımbatı mağanası var. Bütün Türkiye'lilerine mağanası var. Kanday japsı toy oldu. Bir Kırgızistan'dan gelgen premier aytı Aşırmırı Mamaliyev. O öte bütün Türkiye'lilerinden bu yerge gelip birge toy kılamız dedi. O dürüst aytı. Ben de şuna koşulamız. Endi birinci gelgenimde ben içimden tilek dilegenim. Oy bunday toyda bizde bolayık, nasip olsun, bitkenin köreyik, bunda üniversite ölsün, haklıca kadarı kötürülsün de. Endi o tilekleri gözümüz bile görüp kolumuzda tuttuk, Kudayga şükür. Kuvanıştımım ben bu toyda bolğanıma tağıda. Ниетіңіз қабыл болсын, той тойға қалсын. Rahmet, rahmet. Tağı da toylarımıza geleyim. Адам ойын соңғы тереңде жетелейтін аса үлкен құпияның бірі тастан жасалған мың баспалдақпен сағана биігіне көтерілсеңіз, алдыңыздағы ғажайып әлем алақаныңызда тұрғандай сезінесіз. Кесене туралы аңыздың ащы да әдемі түйіні көрікті үлкен күмбездің басында қаланбай қалған екі қыз Хасан Шебердің әмірдің ең сұлу әйелі Таңшолпанға деген қайғылы аяқталған махаббаты дейді. Әлем қалыптарын ойнаған сәулетті кесененің тірі жанға ашылмаған жұмбақ кереметі сан ғасырлардың қара дауына ұрынса да әсем ғимараттың әшекейлі бояуларының сүргімін бермей таза табиғи қалпында сақталуы.
Түркістан, екі дүние есігі ғой Түркістан, ер түріктің бесігі ғой. Тамаша Түркістандай жерде туған түріктің тәңірі берген несігі ғой. Ертеде Түркістанды тұран дескен тұранда, ер түрігін туып өскен тұранның тағдыры бар толқымалы, басынан көп тамаша күндер кешкен. Тұранның тарихы бар отты желдей заулаған, қалың өрттей аспан көрдей. Тұранның жеременен суда жат теңіздей терең ауыр ой бергендей. Бұл тұран ежелден алаш кері тұрансыз тарқамаған алаш жері тұранның топырағында тыныштық тапқан алаштың арыстаны Абылай. Тұранға жер жүзінде жер жеткен бе түрікке, адамзатта ел жеткен бе? Кең ақыл, отты қайрат жүйрік қиral Тұранның ерлеріне ел жеткен бе? Тұранда түрік ойнаған ұқсап отқа түріктен маскот болып жанды отқа көп түрік ен шалысып тарасқанда қазақта қара шаңырақ қалған жоқ па.